Қиыршық тас өндірісі кесірінен Ақтөбе облысындағы ауыл тұрғындары тұншығып отыр. Шалқар ауданына қарасты Біршоғыр елді мекені көрші орналасқан зауыттардан зардап шегуде. Күндіз-түні үздіксіз жұмыс істеп тұрған 11 тас үгіту орнының шаңы ауылдың аспанында қара бұлттай қымтап тұрады. Шыдамы таусылған халық экология департаментіне арызданған. Жоспардан тыс тексеру кезінде 11 өндіріс орнының барлығына дерлігі заң бұзушылыққа жол бергендігі анықталды. Жоба бойынша шаңға тосқауыл болар құрылғылар орнатылуы тиіс, алайда кәсіпорындар экологиялық ахуалды ескермеген. Нәтижесінде қоршаған ортаға 170 миллион теңге көлемінде шығын келді. Тиіс кәсіпорында заң бұзушылықтар анықталып, жалпы көлемі 19 миллионнан астам айыппұл салынды. Үш кәсіпорын бойынша уақытша қызметін тоқтату туралы шешімге істер жолданды. Бір компаниясы болса қазір істер дайындалып отыр. Және де алдағы уақытта қадағалауда ұсталынады, және уақыт келгенде қайтадан тексеріледі.